Қаңтар оқиғасын ұйымдастырғандар қылмыстың ізін өте кәсіби тұрғыда жасырған. Әйтпесе талай балықтың беті ашылар еді. Ал сол кезде ұрланған қарудың жартысы шекара асуы да мүмкін. Ресейлік телеарнаға берген сұхбатында президент Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін осылай деді. Оқиға басталған кезде мемлекет басшысына ұшақ ұсынып, елден кетіп қалуға кеңес бергендер де болыпты. Қаңтар оқиғасын ұйымдастырушылар төңкерісті кәсіби түрде ұйымдастырған, тіпті істі ашуға мүмкіндік беретін айғақта қалдырмаған. Олардың бар ойы билікті күшпен басып алу, президентті кетіру болды. Мен әу бастан елорданы тастап кетпеймін деп өз ұстанымымды айттым. Оның үстіне тырнақша ішіндегі кейбір жолдастар маған ұшаққа немесе тікұшаққа отырып елден кетіп қалуды да ұсынды. Ондайды жоспарлаған да жоқпын. Мемлекет басшысы елден заңсыз шығарылған миллиардтарға да тоқталған. Қаржыны елге қайтару бойынша қазір қарқынды жұмыс жүріп жатыр. Арнайы комиссия да құрылған, бірақ бұл процестің заңға сәйкес еңбек еткен, табыс тапқан үлкен компанияларға қатысы жоқ, оларға қорықпаса болады, деді президент. Конституция бойынша шетке кеткен қазына заңды иесіне қайтарылуы тиіс. Ол байлықтың иесі халық, дейді Қасым-Жомарт Тоқаев. Ал жер қойнауындағы қазынаны игеріп, ел қазынасына қаржы құйып жатқан шетелдік инвесторлармен жұмыс әрі қарай жалғасады. Тек кейбірімен жасалған келісімдерге түзету енгізу қажет. 30 жыл бұрын түсінік басқаша болды. Біз ірі шетелдік компаниялардың біздің экономикамызға келгеніне қуандық. Ол кезде өнімді бөлу туралы келісімдер өте қолайлы болып көрінді. Бірақ қазірде ойын ережесін өзгерту ақылға қонымсыз шешім болар еді. Себебі елдің ұзақ мерзімді мүддесі тұрғысынан қарау керек.